Пандемия созбалыққа салынса да, Алматы тұрақты түрде дамып келеді. Қала экономикасы жыл басынан бері 9% өсті, ал құйылған қаржы көлемі 126% көбейген. 86 миллиард теңгеге жаңа жобалар ашылды. Мегаполистегі экономикалық ахуалды әріптесім Жәния Әбдібектің материалы толықтырады. Алматы пандемияның сынағына қарамастан еліміздегі ірі экономика деген айдарынан айырылған жоқ. Жыл басынан бері экономикалық индикатор 109%-ға жетті. Өндіріс шамамен 20%-ға, құрылыс 24%, байланыс қызметтері 14%, ал сауда 7%-ға өскен. Сондай ақ қолданысқа берілген шаршы метрлердің аумағы 1 миллионға жуықтады. Халық санының өсуіне байланысты жаңа әлеуметтік нысандар бой көтермек. Халықаралық стандарттарға сай 150 орынға шақталған 16 орталығын ашуды жоспарлап отырмыз. Салатын жерді де таңдап қойдық. Онда үлкен медициналық кластер пайда болады. Қазір еңбек министерлігімен қаржы жағын келісіп жатырмыз. Қымбатшылық қысып тұрған кезеңде қала билігі тауар бағасын жіті бақылауын алған. Әлеуметтік маңызы бар өнімдердің бағасын ұстап тұруға 10 миллиард теңге бағытталған. Бұл қаражат 73 мың тонна өнім өндіретіндердің айналымына құйылады. Ал базарларда әлеуметтік тауарлардың дүңгіршіктері ашылды. Ондағы өнімнің құны нарықтық бағадан 40%-ға төмен. Оборотная схема дейді, сол бойынша біздің үлкен супермаркеттермен жұмыс жасап жатырмыз. Егер де мысалы бізде сатылатын азық-түліктердің санын алып беретін болсақ, жалпы тоннамен алып келген кезде, соның 50%-ы бізде осы супермаркеттерге жұмсалады. Соларға оборотный қаржы бөліп, солардың арқасында бағаны басқа жерлерге, мысалы базарларға қарағанда 20-25%-ке төмен ұстап отырдық. Миллионер қала ретінде Алматы үшін маңызды мәселе жұмыс. Екі қолға бір күрек іздеп сабылғандардың мәселесін шешу әкімдіктің күн тәртібінен түскен емес. Биыл 38 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылды. К нам в центр занятости ежедневно обращаются от 200 до 250 человек. Бізге күніне 200-250 адам келеді. Оның мәнісі түсінікті. Қазіргі қиын жағдайда көп адам жұмыссыз қалды, қысқарту болды. Еңбек бағдарламасы оларға уақытша болса да жұмыс тауып беруге көмектеседі. Жыл басынан бері бізге 25 мыңнан астам адам келді. Оның 17 мыңын тұрақты жұмысқа орналастырдық. Ал бизнесті қолдау жағына келсек, мемлекеттік бағдарлама шеңберінде мыңнан астам жаңа жоба 86 миллиард теңге қаржыландыруға ие болды. Тағы жыл соңына дейін жалпы құны 314 миллиард теңге болатын 84 инвестициялық жоба жүзеге асырылады. Осылайша Алматыда 10 мың адамға жұмыс табылады. Жәния Әбдібек, Данияр Мүптекеев, Атамекен бизнес арнасы, Алматыдан.